Соңғы ақпараттарға сенсек, ішімдікке салынған жұмыссыз. Туғат Ағаділдің өліміне 25 миллион теңге ақша жиналғаны белгілі болды. Бірақ осы уақытқа дейін үй салынып аяқталмаса, қабір басы көтерілмесе, ол ақша қайда кетті? Және кім жаратуда деген сұрақ туады. Ақшаны жарататындардың тізіміне анасын, әйелін, баласын, Бексенбаев басқа сияқты азаматтарды жатқызуға болады. Оған дәлел ретінде анасындағы алтындарды ыдыс жуу қызметіндегі әйелінің өзіне және ұлына алған ескі автокөлігін алуға болады. У них нет мозга. Тірісінде пайда көрмеген Ағаділдің жанұясы өлімінен пайда көріп қалуы мақсат қылғандай.